Патрульдік полиция қызметкерлері Жезқазған Петропавл тас жолында облыс орталығы мен Новоишимский ауыл арасында қатынайтын жолаушылар автобусын тоқтатты. Құжаттарды тексеру барысында 51 жастағы жүргізушіде Д санаты жоқ екені анықталды. Нәтижесінде әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 612 бабы 2 бөлігі негізінде хаттама толтырылды. Сондай-ақ темір тұлпардың иесі де осындай жауапкершілікке тартылды. Акиматом предоставил до 26 года. Все, техпаспорт, пожалуйста, можешь? Жыл басынан бері аймақта жолаушылар көлігінің қатысуымен 4 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 1 адам қаза тапқан және 10 адам жарақат алған. Жалпы өңір аумағында өткен 7 айда қоғамдық көлік жүргізушілері 700-ден астам бұзушылыққа жол берген. Оның басым бөлігі қозғалыс кезінде телефонмен сөйлесу. Ережені елемегендердің барлығы жауапкершілікке тартылыпты. Жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында тәртіп сақшылары оқу жылы қарсаңында тексеріс шарасын күшейткен. Тамыздың 22-сінен республика аумағында абайлаңыз балалар жедел профилактикалық шарасы жүргізілуде. Аталған шараның негізінде полиция қызметкерлері көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлерімен бірлесіп жаңа оқу жылының басталу қарсаңында барлық қоғамдық көліктер тексерілді. Аталған тексеріс негізінде қоғамдық көліктердің техникалық жағдайы, санитарлық жағдайы және бағыттық парақшалары тексерілді. Ағымдағы жылдың басынан қоғамдық көлік жүргізушілерімен 766 құқық бұзушылық анықталды. Патрульдік полиция қызметкерлері такси жүргізушілерін де назардан тыс қалдырмайды. Олар жеңіл көлікпен жолаушы тасымалдайтын адамдардың құжатын тексереді. Егер тиісті куәлік ұсынылмаса, тұлға жауапқа тартылады. Жыл басынан бері мұндай 36 жүргізушіге хаттама толтырылыпты. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.